Қостанай қаласында көктемгі тасқыннан кейінгі апатты жағдайдағы үйлерді бұзу жұмыстары басталды. Барлығы Тобыл өзені жағалауына жақын 110 баспана сүрледі. Қалған 104 үй жөндеуге жарамды деп танылған. Ал болашақта қала басшылығы бұл аумақты толық босатып, демалыс орындарын салуды жоспарлап отыр. Тілшіміздің репортажынан қараңыздар. Бірінші күні Қостанай қаласының Колесный ряд ауданындағы апатты жағдайдағы алғашқы 7 үй сүрілді. Одан кейін кезекте көршілес тұрған Ольга Қонспаеваның баспанасы. Баспана деген атауы болмаса құр қаңқасы қалған. Біз барғанда ол іске татыдау деген материалдарды жинастырып жүр екен. Жүзінен жаңа баспанаға көшкеніне қуанышты екені сезіліп тұр. Получили жилье в Кунае. Қонай шағын ауданынан жаңа үй берді. Аумағы 80 шаршы метр, 10 сотка жері бар. Бәрі тамаша. Бастапқыда бірнеше ұсыныс айтылған. Біз Қонай шағын ауданында жеке үй салып беруін қаладық. Қаланың өзенге жақын Колесный ряд бөлігінде 200-ден астам үйді су басты. Соның жартысына жуығы апатты жағдайда деп танылды. Баспанасыз қалған тұрғындардың 94-не қаладан пәтер берілсе, 14-не жаңадан үй салынды. Қалалық төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы Нұрлан Әміровтің айтуынша, апатты жағдайдағы үйлеріне дүние мүліктерін жинап әкетуге мұрсат берілген. Жалпы бұзылатын үйлердің саны 110. Қазір 93 документтер құжаттар жиналған. Орташа бір үйге 1 миллион 700 мың бөлінген. Бір күнде негізі 5-6 үй жаңа постутилизациясы отыр. Бізде жоспарда 1 октябрь айына жаңа жалпы бәрін түгіл утилизациясы. Ал енді жөндеуге жарамды деген үйлерді қалпына келтіруге мемлекеттік бюджеттен 600 миллионнан астам қаржы бөлінді. Бірақ кейін ол үйлерді коммуналдық меншікке сатып алуы мүмкін. Қала әкімі тұрғындармен кездесуінде осыны ескертті. Это не первый год. Бұл үйлерді су басуы биыл бірінші емес. Сондықтан аумақты қауіпсіздендіру үшін келер жылдан бастап тұрғындарды басқа жерге қоныстандырамыз. Жағалауға жақын 80 шақты үй қалып отыр. Оларды сатып алып, иелеріне жаңа баспана алуына мүмкіндік жасаймыз. Құрылыс нысандарынан босаған учаскелерде бірден зарарсыздандыру, топырақ құнарлылығын қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Болашақта бұл жерде саябақ, демалыс орны пайда болады деген жоспар бар. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай 24 кезет.